Облыста тұңғыш рет жасалған мұнай жылыту пеші іске қосылды. Аталмыш нысан Ақжайық ауданының Ілбішін ауылында 31 қазанда қызметін бастаған. Батыс Қазақстан машина жасау компаниясы акционерлік қоғамы мекемесінің мұрындық болуымен қолданысқа тапсырылып отыр. Жоба құны 868 миллион теңгені құрайды. Мұнда 100 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Бірегей жобаның салтанатты ашылуына облыс әкімі Ғали Есқалиев қатысып, құрылысқа атсалысқан қызметкерлердің еңбегін атап өтті. Бұл өнім артында көптеген біздің қазақстандық кісілеріміз тұр. Мына біздің компания Ауралдың компаниясы үшін ол қосымша әрине табыс көздері, және мына біздің компаниямызда жұмыс істеп жүрген кісілеріміз үшін ол қосымша жалақысы, қосымша табысы. Сол себептен тағы да міне Сабит Абилдаулы, сізге басқа басшылыққа үлкен алғысымды білдіремін. Жаңа пештің қызметі мұнайды дайындау және тұрақтандыру қондырғыларында май эмульсиялары мен майды қыздыруға арналған. Негізгі артықшылығы жоғары өнімділігі мен процесті автоматтандыруда болып отыр. Мұндағы рекуперация жүйесі газдың шығынын азайтуға қабілетті. Осындай қасиетке ие пешке тапсырыс берген Қазтрансойл акционерлік қоғамы сенімді, қауіпсіз және үздіксіз газ тасымалдаудың мүмкіндігі орындалды дейді. Мына өндірістік нысанымыз осы біздің мақсатқа жетуге өзінің үлесін қосады деп сенеміз. ЗКМК компаниясына үлкен алғыс айтамыз. Мамандардың айтуынша, мұнай жылыту пешінің қашықтан басқару мүмкіндігі бар. Жаңа жабдық облыстың экспорттық әлеуетін арттырмақ.